айтам да, қазір мен сұрамаған, бірақ егер өзіңіздің бауырыңыз болса маған, қандай нәрсе айтатын едіңіз осы кризиске байланысты, мен не істеуім керек деп? Ал енді кризис дегеніміз, ол мысалы енді өзің жаңа айтып кеткендей, ол мүмкіндік деп көп айтып кетті, бірақ кризис кез келген дағдарыстың өзінің физикасы болады. Дағдарыстың бастапқы кезеңінде ол мүмкіндік емес, кризистің бастапқы кезеңінде ол қауіп. Мысалы, мына Қытайдың өзінде де несі бар ғой, иероглифінде бір жағынан қауіп дейді, бір жағынан мүмкіндік. Мысалы, егер сіз мына дағдарыс келді, мүмкіндік қазір пайда болады деп ақшаларыңды тез салып кетсеңдер, бір инвестиция жасап бизнеске салып кетсеңдер, онда асығыс болады да, сендер ол қаражаттарыңызды жоғалтып аласыздар. Сондықтан естеріңізде сақтаңыздар, дағдарыс басталғаннан бастап кем дегенде бір жыл ол қауіп, ол әлі мүмкіндік емес, ол қауіп. Сондықтан ақшаларыңызды ақша ретінде, нақты ақша ретінде үйде ұстаңыздар. Үйде, банкіде де емес. Өйткені дағдарыс кезінде бірінші банкілер құлауы мүмкін. Сендер банкінің тәуекелін өздеріңізге аласыздар. Бірақ не үйде ұстаңыздар, не ақшаларың көбірек болса, онда бір мықты банкілерде ұстаңыздар. Банкіде ұстағанның өзінде валютамен ұстаңыздар. Өйткені бұндай жағдайда өзіңіз көріп отырсыз ғой, теңгеге ешқандай сенім жоқ. Сондықтан ақшалай отырыңыздар. Егер сатылмаған дүниелеріңіз болса, тез сатып жіберіңіздер. Артық дүниеден қазір құтылыңыздар. Қазір бағасы әбден еденге түспей тұрғанда қазір құтылып алған жөн. Неғұрлым қандай да болсын заттан құтылып, оны ақшаға айналдыратын мүмкіндік болса, ақшаға айналдырып алыңыздар. Оны ақшаға айналдырып алғаннан кейін бір жылдай күткен жөн. Инвестиция жасамай тұрып, ештеңе сатып алмай тұрып. Ол бір нәрсе. Екінші нәрсе, егер бірдеңе сатып алам деген күннің өзінде өздеріңе мына келешекте, әсіресе жақын келешекте шығын әкелмейтін нәрсені сатып алыңдар. Мысалы, мына көлік сатып алу дегенді, жаңа пәтер сатып алу дегенді ол қойыңдар, оны ұмыту керек мүлдем. Бұндай жағдайда, өйткені олар сендерге тек қана шығын әкеледі жақын арада. Ал сендерге жаңа доход, жаңа кіріс әкелетін нәрселерді ғана сатып алуға болады. Ол екінші нәрсе. Үшінші нәрсе, егер мысалы компанияларың жабылып қалса, жұмыс істемей қалса, онда оны құлыптаңдар да уақытша басқа бір компанияларға мынау наемный жұмыскер ретінде жұмыс істей беріңдер. Немесе фрилансер ретінде жұмыс істеулеріңе де болады. Әйтеуір барынша кіріс табу, табыс табу жолдарын ойланыңдар. Сол өте маңызды. Өйткені егер сендер қазір мынаны бәрін ақшаға айырбастап, ақшаны ұстап, жаңа табыс көздерін таппасаңдар, онда бәрібір біраз уақыттан кейін табыстарың, ақшаларың бітеді ғой. Ол бітпей тұрып жаңа табыс көзін табуларыңыз керек. Сондықтан мына кризис уақытында егер сіз кішкентай бизнестеріңіз болса, ол жүрмей жатса, оны жауып тастаңыздар да басқа үлкен ірі компанияларға барып, жұмысқа орналасып, жұмыс істеңіздер. Өте керемет аға. Сіз маған айтқан едіңіз, Қуаныш, 45 жасқа дейін квартира аламын деп ойлама, 45 жастан кейін алсаң болады, үй аламын депші. Өйткені бұл жақсы инвестиция емес деп. Мынау кәсіпкерлерге квартира алу жақсы инвестиция емес. Осыны бір түсіндіріп бересіз бе, неге екенін? Өйткені егер сіз пәтер алам, мен түсінігім бойынша жаңағы 45 жастағы адамға пәтер алу дұрыс емес инвестиция деген ба? Иә, маған айтқаныңыз. 45 жасқа дейін алма дедіңіз ғой маған. Былай ғой, мен алдында бұрын саған айтқан ақылымды айтып отырсың да сен. Иә. Өйткені мен былай айтамда 45-ке дейін, мысалы әр адамның өзінің саты болады. Әр адам өмірі бірнеше сатыға бөлінеді. Бірінші сатысы ол білім алу. Ол 23, 22, 23 жасқа дейін. Ол тек қана білім алумен айналысу керек. Осы жастан кейін 22-23-тен бастап 30-ға дейін
адам өзінің қабілетін өсіру керек, қабілетін. Сосын 30 жылдан 35 жылға дейін адам өзінің байланыстарын кеңейту керек. Мысалы, связьдарын, достарын, сондай нетворкинг дейді ғой. Сол 35-45-ке дейін адам тек қана ақша табу жағын ойлау керек. Тек қана емес, жалпы ақша табуын ойлап, өзінің бизнесін кеңейту керек, өзінің табыстарын үлкейту керек. Сондықтан ондай жағдайларда мына шығын әкелетін нәрселерді сатып алмау керек. Бәрін жалға алып, көлік болсын, оны жалға алу керек, пәтер болсын, жалда тұру керек. Сосын 45-тен әрі қарай ғана ол бизнесмен өзіне қаражаты жеткілікті болса, өзіне пәтер алуға хақы бар деп айта аламын. Оның өзінде пәтер алғанда менің өзімнің ақылым, пәтер алғанда пәтердің құны сіздің 1 жылдық, ең көп дегенде 1,5 жылдық кірісіңіздің, табысыңыздың мөлшерімен бірдей болу керек. Мысалы, сіздер жылына айталық $100,000 тапсаңдар, онда сол 100,000 төңірегінде ғана қылып пәтерді алу керек. Кейін өскен сайын, кеңейген сайын, өздерінің табыстарының үлкейген сайын үлкенірек пәтер алуға болады. Бірақ естеріңізде болсын, әрдайым сіздер мысалы табыс тапқанның өзінде барлығын жұмсамауларыңыз керек. Кем дегенде бір 80-70% енді адамның жасына қарай реинвестиция жасау керек, қайта инвестиция жасау керек. Мен мысалы қазір өз жасыма келіп отыр, мысалы 54 жасқа келгеннің өзінде, көптеген бизнес болып отырғанның өзінде, мен компаниялардың пайдасын 50%-нан артық пайдасын алмаймын. Қалған 50%-ын компаниялардың өздеріне қайта сала беремін. Мысалы, кейбір компаниялардан, мен көптеген компанияларымдан мысалы 100% пайдасын суырып алуға болатын еді. Бірақ мен оны істемей отырмын, ол қайта компаниялардың өздерінің өсуіне, өңуіне жаңағы қайта ақшамды қосып, үлкейтіп, өсіріп жатырмын. Ал мен 54 жасқа келген адаммын. Ал сендер мысалы, өздерінің табыстарының көп дегенде 15-20%-ын ғана жұмсап, қалған қайта инвестиция жасап отыруларын керек. Сонда ғана мына күрделі пайыз сіздердің ұпайларыңа жұмыс істейді. Күрделі пайыз деген ол ең үлкен күшті нәрсе. Енді былай Google-дан қарасаңыздар, күрделі пайыздың не екенін соның түсінігін өздеріңізде көресіздер. Уоррен Баффеттің айтуы бойынша, мына атом қаруынан кейін дейді, бұл дүниедегі ең қауіпті және үлкен нәрсе ол күрделі пайыз деді. Міне, оның күштілігі соншалықты. Сложный процент, иә.